Армысыздар, 24 кезет арнасында мәдениет жаңалықтары студияда Алтынай Нүгербек. Алдағы 5 минут ішінде мен және менің әртестерім сіздерге мәдени өмірдің басты жаңалықтарын жеткіземіз. Кітап сүйер қауым клубы жаңа форматқа ауысты. Қазақстан 2050 жалпы ұлтты қозғалшы және танымал актер Әнуар Нұрпейісов Букдейтин жобасын жүзеге асыруды бастады. Салтанатты кеш барысында қалың қауымға Қазақстанның танымал тұлғалары өздерінің сүйікті кітаптары жайында сөз қозғады. Өкінішке қарай кітап сүйер қауымның саны күн сайын кеміп барады. Дегенмен бұл Қазақстан 2050 жалпы ұлттық қозғалысының игі дәстүрді заманауи форматта жаңғыртуына кедергі етпеді. Олар астаналық қауымға арналған арнайы кеш ұйымдастырды. Шараға Қазақстанның танымал тұлғалары да қатысты. Букдейтинді көпке есімі белгілі политолог Ерлан Карин ашты. Соңғы кездері жалпы мәнерлеп оқу бойынша қалыптасқан жақсы тенденция бар. Бұл әрине жаман емес. Осымен қатар көптеген кітап дүкендер мен дүңгіршіктер пайда болып жатқандықтан қазіргі таңда оқырмандармен де кездесетін уақыт келді. Қоғам қайраткері өмірін өзгерткен үш кітап жайында сөз етті. Ерлан Каринді артынша танымал теле жүргізуші Айгүл Мүкей алмастырды. Іс-шараның модератор ретінде танымал актер әрі продюсер Әнуар Нұрпейісов сөз алды. Кешті ұйымдастырған және идея авторы актердің өзі. Мен өзім түрлі оқырмандар клубына қатысамын. Ондай шаралар бар. Бірақ мұнда танымал тұлғалар шақырылған ерекше форматты кездесу өтуде. Олар өздерінің өмірлеріне әсер еткен кітаптар жайында айтуда. Бұл өте қызықты. Қонақтар сөз соңында бір-бірлерімен кітап алмасты. Ұйымдастырушылардың айтуынша, жоба өз жұмысын Алматыда жалғастырады. Ал алдағы уақытта республикалық деңгейге жетуі мүмкін дегенде болжам бар. Қазақстан Республикасының ұлттық мұражайында әлемдік мәдениет және заманауи өнер жобасы басталды. Өнер ордасында заманауи Ресей көркем өнері көрмесі өз жұмысын жалғастыруда. Экспозицияны біздің түсірілім топта бағалап қайтты. Экспозицияға Санкт-Петербург, Мәскеу, Красноярск, Липецк, Новосібір және Уфа суретшілерінің 60-тан аса жұмыстары қойылды. Алайда көрменің Санкт-Петербург монументалды өнер мен көркем суреті қойылған бөлігі ерекше назарға түсті. Көрме Валерий Лука, Феликс Волосянков сынды атақты суретшілермен қатар Илья Гапанов, Александр Дашевский есімді жас дарындылардың жұмыстарымен ерекшеленеді. Бұл көрмеге келгендер Санкт-Петербург суретшілерінің қалай дамып және қандай жұмыстар атқарып жатқандығы жайында білетін болады. Көрмедегі жұмыстар әртүрлі жанрлар мен тақырыптарға ие. Бұл жерден өзекті мәселелер көрсетілген кенеттерді, сонымен қатар автордың шығармашылық еркіндігі бейнеленген экспрессивті абстракционизм жанрына тән картиналарды көруге болады. Барлық экспонаттар әр-арта заманауи өнер мұражайынан жинақталған. Ол Ресейдің ең үздік 10 галереясының қатарына кіреді. Әрине, бір көрменің аясында барлық дүниені қамту мүмкін емес. Дегенмен біз өмір сүріп жатқан уақыт ағымына тән беймәлім сезімді жеткізеді. Көптеген жұмыстар экспрессионистік стилистика нұсқасына сай стилистикаға негізделген. Олар яғни петербургтік, сонымен қатар алдымен 20-шы ғасырдың аяғындағы ленинградтық мектепке тән жұмыстар. Көрмеге 28 суретшінің туындылары қойылған. Экспозициядан ленинградтық андеграунд дәуірінің атақты сурет шебері Владимир Овчинниковтың еңбегін көруге болады. Виктор Назанский айтып өткендей, Ресей суретшілердің жұмыстары өнердегі жауапкершілік пен философиялық мән мағынаны қайта қалыптастыруға бағытталған. Өміріңізді тек қызықты оқиғалар мен жақсы жандардың ортасында өткізіңіз. Сіздермен болған мәдениет жаңалықтары. Сондай-ақ бізді 24.kz сайтынан көре аласыз. Аман саулықта, қайта жүздескенше.